Assalamu alaikum, kurmetti telekörmen, Oңтүстік телеарнасында қала уақыты бағдарламасы эфир тізгінде мен Серғали Жарылқасынов. Қала уақыты хабарының кезекті тақырыбы Шымкент қаласындағы спорт басқармасында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Қандай толықтырулар мен қандай жаңашылдықтар болып жатыр? Осы сұрақтарды алдағы 20 минут көлемінде өздеріңізбен кең ақпаратпен бөлісетін боламыз. Ол үшін студия қонағымен таныс болыңыздар. Шымкент қалалық дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысының міндетін атқарушы Бауыржан Тұманбаев мырза бүгін бізде қонақта. Бауыржан мырза, ассалаумағалейкум, алейкум, қош келдіңіз. Уа алейкум ассалам. Енді спорт басқармасында мынау карантиндік режимнен кейін қызу жұмыстар атқарылып жатқандығын білеміз. Дей тұрғанмен бағдарламаның барысында бүгінгі таңда 5 айды қорытындысы бойынша қандай жұмыстар атқарылып жатыр, қандай жаңашылдықтар болып жатыр, осы тұрғысында кең сұхбаттасақ деп ек. Дей тұрғанмен тақырыпқа кіріспес бұрын бүгінгі таңда қалада қанша спорт мекемесі бар және қанша спорт түрі дамып келе жатыр, осыдан бастасақ. Рахмет. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Мынау Шымкент қаласының дене шынықтыру және спорт басқармасына қарасты қазіргі таңда 31 мекеме жұмыс жасауда. Оның ішінде 18 балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі, 2 жоғарғы спорт шеберлігі мектебі, олимпиада резервін даярлау орталығы және де 5 жекеменшік әріптестік бойынша мекемелеріміз жұмыс жасайды. Бұл жерлер, осы мекемелерде 1106 жаттықтырушылар жұмыс істейді. Олар 18500 спортшыға әртүрлі спорт түрлері бойынша жаттығулар өткізеді. Енді Шымкент қаласында қазір нақты мына спорт түрі жақсы дамып, жақсы қолға алып келе жатыр деп айта аламыз ба? Қай спорт түрін? Бізде Шымкент қаласында спорттың 68 түрі дамытылатын болса, ол спорттың түрлерінің бәріне жағдайларымыз жасалынған. Қазіргі таңда біздің басқарманың күнтізбелік жоспарына сәйкес барлық жұмыстарымыз жоспарлы түрде өтіп келе жатыр. Осы спорт түрлері өздеріңізге белгілісіздер. Біздің спорттық нәтижелеріміз мына олимпиада ойындарында және де қазіргі кезде Қазақстан Республикасының 4 жылда бір келетін жастар ойындары өтуде. Бұл жастар ойындары дегеніміз мынау республика көлемінде осы жастардың арасында арнаулы спорт түрлері бойынша деңгейін тексеру болып есептелінеді. Бұл дегеніміз біз үшін өте маңызды жарыстардың бірі. Өйткені бұның қорытындысы бойынша бағанағы қай өңірдің қазіргі кезде дәрежесі қайда екенін көрсетеді. Қазіргі кезде 36 спорт түрінен өтіп жатыр. Қазір тең жартысы өтіп кетті. Қорытындысында біз қазір спорттың баскетбол қыздар түрінен, бадминтон түрінен, дзюдодан, еркін күрестен жарыстарға қатыстық. Соның ішінде міне өткен аптада бадминтоннан, үстел теннисінен, баскетболдан бірінші орындарды иеленіп, қазіргі кезде бірінші орында тұрмыз. Бізден кейін Алматы облысы, үшінші орында Алматы қаласы келе жатыр. Енді алдымызда тағы да спорт түрлері бар. Құдай қаласа, осы дәрежемізді ұстап қаламыз деген ниетіміз бар. Тамаша, жақсы. Бұл енді мынау енді жастар лигасы қазір қызу жүріп жатқандығын енді өзіңіз де атап өтіп жатсыз, айтып жатсыз. Енді жастар лигасы бұл жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін жарыс па, әлде оның маңыздылығы қандай және нақты жеңімпаздарды қашан анықтайды? Бұл мен қазіргі айтқаным бұл Қазақстан Республикасының жастар ойындары еді. Бұл енді жастар ойындарына келетін болатын болсақ, биылғы жылы тікелей бұқаралық спортты дамыту бойынша қала әкімінің Мұрат Дүйсенбекұлының тапсырмасына сәйкес жастар лига ойындары өтуде. Бұл спорттың 4 түрін қамтып отыр. Волейбол, баскетбол, шахмат және футбол түрлерінен. Бұл жерге мына біздің қаламызда орналасқан жалпы орта мектеп оқушыларының арасында өтуде. Наурыз айында бастау алды. Бүгінгі күнге шахматтан, баскетболдан, волейболдан жеңімпаздарды анықтап қойдық. Бүгінгі күні футболдан 1-4 финалдық ойындары өтуде. 29-ы күні жартылай финалдар өтеді. Бұның қорытындысы орталық Қажымұқан стадионында 1-і күні балаларды қорғау күні сағат 5-те осы футбол спорт түрінің финалдық ойыны және де жалпы осы жастар ойындарының қорытындысын сол жерде марапаттап
қала әкімінің қатысуымен өтеді деп жоспарлап отырмыз. Енді біз журналист ретінде сұрағымыз келеді. Қазір енді дәл осы жастар лигасын айтып жатырмыз. Жастар лигасындағы қатысып жатқан спортшыларымыздың енді кіл мықтылар екендігі белгілі. Сайдың сағындай болып іріктеліп келген азаматтар мен азаматшалар ғой. Дей тұрғанмен дәл осы уақытта спортшылардың қарқыны, олардың жеңіске деген талпынысы қандай? Өте сұрағыңыз орынды. Өйткені бұл бағанағы Шымкент қаласы әкімінің бастамасымен, тапсырмасымен жасалынып жатқан тірлік болғандықтан, ол кісі бюджеттен емес, демеушілер арқылы. Бұл жердің ерекшелігі, бұл Қазақстанда бұндай жоба болмаған. Өйткені демеушілердің есебінен әр спорт түріне, соның мектебіне 20 миллион сыйлық қоры бар. Демек, бұл бюджеттен емес. Бюджеттен емес. Демеушілердің есебінен 80 миллиондық қаржылай қоры бар жарыс болып жатыр. Бұл дегеніңіз, егер бағанағы аталған спорт түрінен бір мектептің спортшылары ұтатын болса, сол мектеп 20 миллионды өз қалаулары бойынша мектепке қажет құрал жабдықтарын алуға болады. Сондықтан бұл тартысты, өте тартысты өтіп жатыр және бұған қызығушылық өте керемет болып жатыр. Енді жарыстың қазір уақытта мынау кейде көбісі осындай лигаларға болмаса жарыстарға көңілі толмай жатады. Оған не нәрсе? Оған енді кейде бір әділ болмай қалды деген нәрселер болуы мүмкін, ықтимал, енді ол заңды ғой. Бірақ енді соны қадағалайтын төрешілер. Төрешілерді енді қандай төрешілерді, мына кәсіби тәжірибелі төрешілерді алған шығарсыздар? Қайдан, қай өңірден алынды? Иә, бұл жерде сұрағыңыз өте орынды. Өйткені бұл жарысымызды мысалы білім басқармасы, жастар басқармасы, ішкі саясат басқармасы, бағана ішіндегі жастар бірге бірлесіп жұмыс жасап жатырмыз. Және де бұл жарыстары әр басқармаға өзінің тиісті жұмыстары бекітілген жауапкершілік. Сіз айтып отқан осы төрешілер жұмыстары біздің басқармаға жүктелген. Біз бұған өте жауапкершілікпен қарап, кәдімгі Қазақстан республикалық чемпионаттарын төрешілік етіп жүрген қазыларды әр спорт түріне сайладық. Тәжірибелі мамандарды сайладық. Жақсы. Енді ең қызықты әрі көп тембері талғанып келе жатқан әлемдік бұл Токио олимпиадасын сұрағым келіп отыр. 32-ші жазғы олимпиада. Енді былтыр өтуі керек еді. Оны өзіңіз жақсы білесіз. Пандемияға байланысты бұл бір жылға шегерілді. Дейтұрғанмен қазір мынау ақпарат көздеріне қарайтын болсақ, осы уақытқа дейін өзгеріп келді. Дейтұрғанмен қандай жаңашылдық бар? Ал біздің шымкенттік спортшыларымыз қанша лицензия алды? Рахмет. Мынау бізде өзіңізге білесіз, мынау спорт саласының ең шыңы бұл олимпиада ойындары. Бұл олимпиада ойындарына қатысу үшін спортшылар көптеген жылдар еңбек етеді. Өйткені мақсаты белгілі, мағынаға арнайы бір спортқа келген олимпиада бағындыру. Ауыл спортынан олимпиада шыңына деген негізіміз бар. Өте орынды. Енді өздеріңізге білесіздер, былтырғы жылдан бері бүкіл әлемді жаулаған індет бұл 2020 Токиода өту керек болатын, бірақ та сол белгілі себептерге сәйкес 21-ші жылға ауысып отыр. Осы 23-ші шілде 8-ші тамыз аралығында өтеді деп жоспарланып жатыр. Қазақстан ұлттық құрама сапында біздің Шымкент қаласының спортшылары да оған қызу дайындық үстінде. Қазіргі кезде 6 адамымыз да жолдама иеленіп отыр. Оларға келетін болсақ, біздің каратеден Дархадилов, Асадилов Дархан деген спортшымыз, өздеріңізге білесіздер, былтырғы жылғы ол каратеден рейтинг бойынша әлемде бірінші орында тұр. Көш бастады. Және де осы Токио олимпиадасына мынау карате спорт түрі бірінші рет енгізіліп отыр. Сондықтан бірінші рет енгізіліп отқан спортшыға, спорт түріне біздің спортшымыз қазір Қазақстан бойынша бір ғана жолдама бар. Тамаша. Ол біздің Дарханымыз. Үлкен жетістік қой бұл. Үлкен жетістік деп ойлаймын. Сол Дарханнан да біз үлкен үміт күтеміз, Құдай қаласа, дайындығы жақсы. Ұлттық құрамамен қазіргі барлық жағдайы жасалынған, оқу жаттығу жұмыстарын жүргізуде. Және де бізде оқ ату түрінен Юрий Руков, стенд атудан Сәрсенгүл Рысбекова, бокстан Закир Сафиуллин. Және де осы өткен аптада ғана Таиландта біздің ағайынды Емельяновтар байдаркада есу түрінен лицензиялар жеңіп әкелді. Оған біз өте қуаныштымыз. Біздің алдымызда да әлі іріктеу жарыстары олимпиадаға әлі аяқталған жоқ. Біздің біраз спортшыларымыз жоспарға сәйкес жұмыстарын жүргізіп жатыр. Осы алдымыздағы аптада
Yıldar, Danyar ve Berulçova Sofya degen sporçularımız Париж қаласына лицензиялық жарысқа кетип бара жатыр. Осы екеуінен де біздің күтетін үмітіміз өте көп. Бұл да каратэ спорт түрлері. Және де өздеріңізге білесіздер, бұның алдындағы олимпиада ойындарында біздің Галбадыра Отконцерцек деген дзюдошы қызымыз бар. Ол да рейтингтік жарыста осы бір айдың көлемінде ол да лицензиямызды алып қалады. Сонымен біз енді қазіргі кезде 6 лицензиямыз болатын болса, бір 10 лицензия болып қалады деген ойымыз бар. Тамаша, жақсы. Енді Бауыржан Мырза, қанша уақыттан бері осы спорт басқармасына спорттың жанашыры ретінде қызмет етіп келе жатсыз ғой. Мен қазір ойланып отырмын, олимпиададан енді осы уақытқа қарайтын болсақ, Түркістан облысы Шымкент қаласы бойынша мынау 20 жылдан артық мынау олимпиада чемпионы әлі бізге бұйыра қойған жоқ Шымкент қаласына. Бұған енді не себеп болуы мүмкін? Бақ па, әлде бап па өзіңіздің жеке ойыңыз? Енді бұл жерде сұрағыңыз өте дұрыс. Бұл да барлық жанкүйерлерді де спорт мамандарында осы уақытқа дейін қатты ойландырып келеатқан жұмыс. Біз бұның шешімін табуға бағана осы қателіктерді түзетуге көптен жұмыс жасап жатырмыз. Бірақ енді өзіңіз білесіз, бұл олимпиада деген ойындар бір ерекше спорт ойындары. Біздің бағана 2000 жылғы Бекзат бауырымыздан кейін олимпиада алтынын ала алмағанымыз бізге де үлкен сын болып тұр. Бірақ та биылғы жылы сол қателіктің кемшілік деп айтамыз ба? Орнын толтырады деген үмітіміз бар. Енді кемшілік деп айтуға да келмейтін шығар. Өйткені спорт деген бұл бақ пен бап қатар келмесе, қатар шаппаса, онда жетістікке жету екіталай. Бірақ енді сіз атап өткен спортшыларымыздың үлкен биік белесті олимп шыңын бағындыруына біз шын жүректен тілектестік дегіміз келеді. Енді Бауыржан Мырза, мынау 4 жылда бір рет өтетін Қазақстан Республикасының жастар спорттық ойындары, бұл жаңағы сіз атап өткен ойын ба, әлде бұл басқа да іріктеу кезеңі ма? Бұл біздің 4 жылда бір өтетін Қазақстан жастар ойындары, бұл спорт министрлігімен бекітілген, спорт комитетімен бекітілген үлкен іс-шара. Бұл біздің Қазақ бағанағы әлемдік олимпиада ойындары, жазғы олимпиада ойындары 4 жылда бір рет өтетін болса, бұл спорт түрі де 36 спорт түрінен 4 жылда бір өтіп, Қазақстан еліміздің ішінде қай өңірдің жастары бағанағы резерві деп айтамыз ғой, қандай деңгейде екенін көрсететін жарыс болып есептеледі. Биылғы жылғы жарысымыз спорттың 36 түрінен өтуде. Біз осы спорттың 36 түрінің барлық спорт түріне қатысуға қатысып жатырмыз. Қазіргі кезде біз жалпы 621 ұпаймен бірінші орында келеміз. Бізден кейін 551 ұпаймен Алматы облысы, 539 ұпаймен Алматы қаласы келеатыр. Біз бірінші орынды баскетболдан қыздар арасында, стенд атудан, оқ атудан, бокс, үстел теннисі, бадминтоннан жалпы командалық бірінші орындарды алып келе жатырмыз. Екінші орын гимнастикадан, садақ ату, көркем грек-рим күресі, қызға өрмелеуден, таеквондо, баскетбол, спорттық гимнадасан, гимнастикадан үшінші орынды алдық. Нәтижесінде қазіргі кезде жағдайымыз жаман емес деп ойлаймын. Өйткені бұл 4 жылда бір өтетін жарыс болғандықтан, енді бұл жерде біраз да себептеріміз бар. Өзіңіз білесіздер, былтырғы жылы толық карантин біздің жаттығу жұмыстарын жасауға мүмкіндігіміз толық бола бермеді. Одан кейін өздеріңіз білесіздер, бір 2 жыл бұрын ғана біз оңтүстік Қазақстан облысы едік. Ол кезде біз күшті команда болғанбыз. Біздің сол жердегі көп дайындаған спортшыларымыздың бәрі, біз енді Түркістан облысы мен Шымкент қаласы болып бөлінгеннен кейін біз екіге, бір командамыз екіге бөлініп кеттік. Бірақ соған қарамастан бар күшігерімізді салып жатырмыз. Жаңағы айтып жатқан нәтижелеріңіздің барлығы осы күнге дейінгі нәтижелер олар? Осы күнге дейін нәтижелер. Нақты ол қашан аяқталады? Тамыз айында аяқталады. Енді бірінші орын алуға, көш бастауға сенімдер ретінде айтуға болады ма? Бізде енді бұл жерде біз енді күнде бұны сараптама жұмысын жасап отырмыз. Өйткені таңертең жұмысқа келгеннен бастап осы спорт түрлерімен көріп шығам. Енді кейбір кемшілік жерлеріміз бар. Енді бұл бағанағы спорт комитетімен ережесіне сәйкес бізде 1-2 спорт түрлері әлі дамытылмаған спорт түрлері бар болып тұр. Біз сол жерлерге қатысамайтын жағдайымыз бар. Мысалы бағанағы су добы дейді. Біз енді дамытып келе жатырмыз. Ол жерден енді біз егер қатысамайтын болсақ, ұпайымыз шегерілет деген сияқты. Бірақ біз аяғына дейін күресеміз. Иә. Шымкент өз тұрғындары сондай азамат пен азаматшалар ғой. Еш нәрсеге жоқ демейтін азаматтар. Жақсы. Енді уақыт жетіп жатса тағы сұрармыз. Тағы да бір ең өзекті тақырып ол ұлттық спорт түрі.
Ал қазір уақытта өзіңіз жақсы білесіз, кейін кезде бір қуанар деп айтуға болатын шығар. Ұлттық спорт өте қолға алынып, және оның спорт балаларымыздың спортқа деген, ұлттық спортқа деген қызығушылығы өте жақсы мынау артып келе жатыр. Дей тұрғанмен, бұл ұлттық спортта да қандай жаңалықтар бар? Не айтасыз осы тұрғысында? Сұрағыңыз өте орынды. Мынау бағана сөзімде айтып өттім. Біз оңтүстік Қазақстан облысы болған кезде бұл бізде облыстық ұлттық ат спорт түрлері бағана ұлттық спорт түрлері бойынша арнайы спорт мектебіміз жұмыс жасады. Олар енді ол баяғы тәжірибесі бар, стажы бар мектебіміз қазір Түркістан облысына ауысты. Бірақ біз енді оған қарап қалған жоқпыз. Қаладан ұлттық спорт түрлерімен айналысатын спорт мектебі қайтадан ашылды. Ол жерге барлық мамандарды қайтадан тартылып жұмысқа шақырдық. Қазіргі кезде ол ұлттық спорт мектебінде спорттың 9 түрі дамытылып жатыр. 51 жаттықтырушы, 1000 шақты спортшыларымыз осы спорт түрлерімен айналысуда. Қазіргі кезде нәтижелеріміз жаман емес. Енді қазір көш басында бағана көкпарыңыз бар Түркістан облысы мен Жамбыл облысы тұратын болса, біз енді көкпардан кішкене-кішкене құрама командаларымыз жинап келе жатырмыз. Бірақ та бағана аударыспағымыз бар, теңгелуіміз бар. Кеше ғана Қазақстан чемпионаты өтті теңгелуден. Мамандарымыз қуанып звондап жатыр. Біздің Шымкент болып бөлек дайындаған спортшыларымыз жүлделі орындардан көрініп жатыр деп. Тамаша. Бұл да біз үшін өте қуанышты. Мен ойлаймын, біздің мынау оңтүстік өңірі болғандықтан ұлттық спортқа біздің азаматтардың жаны жақын. Біз құрамамыз дайындап осы келесі жылдан бастап Қазақстан еліміздің көлемінде бір үштіктерге қайтадан өз орнымызға келеміз деп. Және де мынау ұлттық спорт бойынша бір қуанышты жағдай, қазіргі кезде бізде халықаралық деңгейге сәйкес ипподром құрылысы басталып жатыр. Бұған біздің спорт мамандары, спортшыларымыз, бағанағы ұлттық спорттың жанкүйерлері өте қуаныштымыз. Өйткені қазіргі кезде ол ипподромымыз халықаралық талапқа сай болатын болса, ол жерде біздің тек қана Қазақстан ел біріншіліктерін емес, Азия чемпионаттары, әлем чемпионаттары, үлкен-үлкен халықаралық турнирлер өтеді деген ойымыз бар. Өйткені біз оның қазіргі проектісін көрдік, өте талапқа сай салынған, сол заманауи талапқа сай ипподромнан жақсы өнер көрсететін, жақсы нәтиже беретін спортшыларымыз көп болсын. Енді мынау Шымкент қаласында қазір уақытта жаттықтырушылардың айтып қалдық қатарын. Дей тұрғанмен сол жаттықтырушы мынау біздің оқытушыларының әдістемелік я болмаса біліктілігін жоғарылату мақсатында, тәжірибе алмасу мақсатында қандай жұмыстар атқарылады? Бізде бағанағы әдіскерлердің, жаттықтырушылардың жыл көлемінде Қазақстан Республикасының спорт комитеті ұйымдастырып тұрады. Әр түрлі тақырыпта, әр түрлі спорт түрлерінің тақырыбында, және де әдіскерлердің деңгейін арттыру мәселелері бойынша да әр қалада бағанағы докторлардың, профессорлардың, академиктердің, Қазақстанға еңбек сіңген жаттықтырушылар, бағанағы белгілі бір өмір жолдан өткен мамандардың қатыстыруы мен лекцияларын тыңдатуға ұйымдастырып тұрады. Біз оған әрдайым өзіміздің әдіскерлерімізді де жаттықтырушыларымызды да жіберіп тұрамыз. Соңғы сауалдардың бірі, былтырғы жылы мынау карантиндік режим болған уақытта көптеген спортшыларымыз енді мынау онлайн түрде жаттықты, я болмаса онлайн түрде бірнеше жиындар өтті. Бұның барлығы біздің Шымкент қаласының спорттың дамуына қаншалықты нәтиже әсер етті? Өте орынды. Бізде былтырғы жылы өздеріңіз білесіздер, осындай жағдайлар болды. Бірақ біз қаулыға сәйкес қала құрама командалары жаттығусыз қалған жоқ. Өйткені белгілі бір өзінің шарттары болды. Бағана 30 адамнан аспайтын, және де бағана спорт кешенінің көлемі бойынша, арақашықтық сақтау бойынша, ал жаңадан спортқа келіп жатқан спортшыларымызды біз онлайн ретінде бағанағы мектепте де солай оқылып жатыр. Біздің кілерде бағанағы видео мен телефон арқылы да жаттығуларымызды жасап отырдық. Былтырғы жылдың өзінде, сол онлайн жағдайдың өзінде, бағана карантиндік жағдайдың өзінде бізде Шымкент қаласында 9 Қазақстан чемпионаттарын өткіздік. Енді өздеріңіз білесіздер, бірақ бағана көрерменсіз өтті. Оның да кішкене бір кемшіліктері де болады екен. Енді біздің бұл да спортшыларға әсер етеді. Әсер етеді. Өйткені спортшылар біздің өнеріміз бірінші жанкүйерлерге үшін ғой.
Bırak şimdi onda da ötküzdük. Ütkene halkaralık jarıstar, Azia çempionatları, Alem çempionatları ötüp atıp, oğan ırktev jarıstarı ötü gerek. Sonduktan bizdiñ jarıstarımız ötüp tırdı. Neticesinde jaman bolgan jok. Bultır jılın özünde, sosu Kazakstan Respublika çempionatlarında 229 altın, 198 kümes, 186 kola medalde bizdiñ Şimkenttik sporçular jılın aldı. Bultır jılın özünde, karantin kезінде de. Bul neticeye karap oturup, netice jaman emes ekendigin közümüz jetti. Bağıржан мырза, мына уақыт бөліп келгеніңіз үлкен алғыс білдірем. Бізге берілген уақыт өз мәресіне таяп келеді. Дей тұрғанмен сұхбат соңында өзіңіз мына қорытынды сөзіңіз болса, одан кейін сұхбатымызды аяқтасақ. Мен тарапынан қандай сұрақтарға жауабыңыз бар, соны да қоса кетсеңіз. Мархабат. Рахмет. Енді сіз біріншіден сіздердің осындай студияға шақырғандарыңызға рахмет. Мен енді осы спорт саласында ойлаймыз, өйткені мына биылғы жылы олимпиада жылдары болғандықтан мен енді мына ұлттық құрама сапында біздің Шымкенттің спортшылары да үлкен жетістіктерге жетіп, біздің көрермендерді, мына жанкүйерлерді қуантады деген ойдамын. Жақсы. Құрметті көрермен, әрине, бұл спорт деген денсаулық кепілі, ал енді бұқаралық спортты даму барысында бүгінгі таңда елімізде қаншама атқарылып жатқан жұмыстар көп ақ, сондықтан да әрбір ақпараттардың барлығын өздеріңізге қала уақыты бағдарламасы арқылы жеткізуге әзірміз. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Біздің бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Келесі видеода жолыққанша аман сау болыңыздар.